дүниеге өзінің аппақ таптаза пейілімен келіп, сол көңілмен кеткен сағыныштың ақыны Төлеген Айбергенов 1937 жылы 8 наурызда Қарақалпақстанның Қоңырат ауданында дүниеге келген. Әкесі Айберген сөзге шебер, негізінде ел басқарған, ауыл аймағына сыйлы қадірменді адам болған. Ол ауызша есепке жүйрік, ақылды, зерек ақсақал атанған. Әсіресе ауа райының қай кезде өзгеріп кететін, егінді қай кезде жиып алуға болатын, дәл есептеп айтқан екен. Анасы Жібек те халық ауыз әдебиетін терең білетін, өз қатар құрбыларынан жарқын жүзділігі, мейірімділігімен ерекшеленіпті. Бір сөзді бір сөзге ұйқастырып, табан астында суырып салып айтатын болған. Төлеген Айбергенов бір анадан туылған 4 перзенттің бірі. Үміт, Мақпал, Балқия атты қыздарымен Төлеген. Төлегенді ешкім бетінен қақпай өсіреді. Ол 7 жасқа келгенде анасы Ақсылу қайтыс болады. Сөйтіп ол Қарақалпақстандағы Максим Горки атындағы жетімдер үйінде оқуын жалғастырады. Оны бітірген соң Низами атындағы педагогикалық институтқа түседі. 59 жылы Ташкенттің Низами атындағы педагогикалық институттың қазақ тілі мен әдебиеті факультетін бітіріп, 1959-62 жылдары Қоңырат ауданындағы орта мектепте мұғалім, 1962-65 жылдары Шымкент облысының Сарғаш ауданындағы кешкі жастар мектебінде директор болған. Өмірінің соңғы жылдары Қазақстан жазушылар одағының әдебиетті насихаттау бюросында ұйымдастырушы қызметін атқарады. 1965 жылдан Қазақстан жазушылар одағы жанындағы әдебиетті насихаттау бюросында қызмет істеді. Балауса жырларын жас кезінен бастап жаза бастайды. Айбергеновтың өлеңдері республикалық баспасөзде 1957 жылдан бастап жарияланды. Туған жерге деген албырт сағыныш пен мөлдір махаббатқа толы бір топ өлеңдері 1961 жылы шыққан «Жас дәурен» атты топтама жинақта басылды. Отанға, туған елге деген сүйіспеншілігін, замандастарымыздың рухани сезім байлығын, ізгі тілеу, ақ ниетін жарқырата ашқан қазақ поэзиясында өзіндік жаңа ырғақ, тегеурінді екпін әкелген поэтикалық жыр кітаптары, арман сапары, өмірге саяхат, құмдағы мұнаралар, мен саған ғашық едім, аманат, бір тойым бар, балаларға арналған бақшаға саяхат, сурет кітапшасы жарық көрді. Сондай-ақ орыс тілінде «Мир», «Созвездие» деген атпен таңдамалы өлеңдері аударылып басылды. Айбергеновтың «Ағырке ағжайық», «Жаңғырған Маңғыстау», «Қазақстан», «Сен ойладым», «Мені ойла», «Ақ қайыңдар», «Бір тойым бар», тағда басқа өлеңдеріне жазылған әндер ел арасына кеңінен танымал болды. Қазақстан Ленин Комсомолы сыйлығының лауреаты. Төлегеннің жарының есімі Үрниса, ақынның 5 перзенті болған. Үлкені Салтанат, Махаббат, Дәурен, егіздер Құсни мен Айнар. Алайда Дәурен 46 жасында өмірден озып кетті. Төлеген Айбергенов Қазақстан жазушылар одағына мүшелікке өтіп те үлгермеді. Оның қолында тек 1963 жылдың 3 қыркүйегінде алған журналистер одағының мүшесі деген мүшелік билеті бар еді. 1967 жылдың 16 тамызында Төлеген Айбергенов не бәрі 30 жасында о дүниелік боп кетті. Қамшының сабындай қысқа ғұмырында аз еңбек еткен жоқ. Олай дейтініміз
артына қалдырған мол мұрасы халқымыздың рухани мұрасын байытқан асыл мұра.